Сәлеметсіздер ме? Менің тұңғыш президентім күніне сынып сағаты. Нұрсұлтан Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылында Әбіш пен Әлжанның отбасында дүниеге келген. Теміртауда ашылған Назарбаев мұражайындағы суреттердің бірі. 17 қазан 2012 жыл. Оқыған мектебі Үшқоңыр деп аталады. Нұрсұлтан және Сара Назарбаевтар балалары мен немерелерінің ортасында. Қызмет жолы 1960 жылы Днепродзержинск техникалық училищесін, 1967 жылы Қарағанды металлургия комбинатына қарасты жоғары техникалық оқу орнын, 1976 жылы Кеңес одағы коммунистік партиясы орталық комитетіне қарасты жоғары партия мектебін бітірген. Еңбек жолын 1960 жылы Теміртау қаласындағы Қарағанды металлургия комбинатында қатардағы жұмысшы болып бастап, домна пешінің аға газдаушылығына дейін жолдан өтті. 1991 жылы желтоқсанның 1-де тұңғыш рет Қазақстан Республикасы президентінің жалпы халықтық сайлауы өтті. Сайлау нәтижесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басым дауыспен жеңіске жетті. 1995 жылы сәуірдің 29-ында жалпы халықтық референдум нәтижесінде Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өкілеттігі 2000 жылға дейін ұзартылды. 1999 жылдың қаңтардың 10-ында өткен жалпы халықтық сайлаудың нәтижесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 79% дауыс алып Қазақстан Республикасы президенті болып қайта сайланды. 2005 жылы желтоқсанның 4-інде сайлаушылардың 91% дауысын алып Қазақстан Республикасы президенті болып қайта сайланды. 1 желтоқсан тұңғыш президенті күні сайланды. Біздің бұл дүниеде бір ғана отанымыз бар, ол тәуелсіз Қазақстан деп Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқанымыздай, әнұранның авторы Қазақстан Республикасының президенті, дүниежүзі қазақтары қауымдастығының төрағасы, жоғарғы сот кеңесінің төрағасы. Назарбаевтың бастамасымен ашылған оқу орындар: Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті, Қазақстан менеджмент институты, экономика және болжау институты, Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ-Түрік университеті, Гумилев атындағы Евразия университеті, ұлттық мемлекеттік заң университеті, Назарбаев университеті, Назарбаев зияткерлік мектебі, бірқатар лицейлер мен колледждер. Президенттік болашақ бағдарламасы іске асуда. Ол бойынша жастар дүние жүзінің ірі оқу орындарында білім алып жатыр. Аса талантты балалар үшін президенттік дарын сыйлығы тағайындалған. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кітаптары: Ой бөлісім халқымен, тарих тағылымдары және қазіргі заман, Қазақстан жолы, 10 лет равные столетию, ғасырлар тоғысында, тәуелсіздік белестері атты кітаптарын жазған. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жұмыс орны Ақорда және Назарбаевтың бастамасымен бәйтерек, пирамида, сауда үйі, оқушылар шығармашылығы сарайы ғимараттары салынды. Елбасымыздың арман мұраты: дені сау интеллектуалды ұрпақ қалыптастыру, саяси тұрақты мемлекет құру, экономиканы көтеру, білімді ұлт қалыптастыру, тәуелсіздікті ұрпақтан ұрпаққа аманат ету. Балаларға тапсырма: болашаққа болжам тақырыбында эссе жазамыз. 1 топ: егер мен президент болсам. 2 топ: егер мен мектеп директоры болсам. 3 топ: егер мен колхоз директоры болсам тақырыбында эссе жазамыз. Елбасы оқушы көзімен: оқушылардың пікірлері тыңдалады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әншілік қабілеті де бар. Спорт денсаулық кепілі. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бос уақытында кітап, журнал оқумен айналысады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев табиғат аясында. Қазақстанның болашағы қазақ тілінде. Кеше болмағанның бүгін болуы мүмкін, бүгін болмағанның ертең болуы мүмкін. Бірақ ана тіліне мән бермеушіліктің, оны құрметтемеудің орны толмас олқылықтарға соқтыратыны сөзсіз. Қазақ қазақпен қазақша сөйлессін.